үлкен тұлғалар көбінесе сөйтіп келген кезде көбінесе сөйтіп кетеді ғой, иә? Мұхаммед Алида күшті насихаттар бар ғой. Мысырда бір иші кісі болған иші. Мысырда ана Хадис Живота деген бар ғой. Андай купальник сияқты киім киіп алады да, билейді ана іштерін қимылдатып олар. Мысырда Хадис Живота деген жоқ. Мысырда барлық нәрсе бар. Жақсылық бар, жақсылық бар. Сондай бақытсыздар тоже жұлдыз болады. Жалғыз өзі тұрады екен, теңіздің жағасында 3 этажды үй бар екен, алып үй ат есіне шығып тұр. Сонымен балконға шығады, күнде кешкісін бір кісі келеді дейді. Үстінде андай ескі киімдері бар дейді. Онда жай намазы бар, сосын бір кішкентай тағып деген жеңіл жай тамақтар бар. Күнде кешкісін бақшаның орнында бар. Бәрі бар, ақша жетеді. Ана кісі қараса үстінде кішкентай бар. Жебатқан тамағы да болмайтын, мамы деп кішкентай алатыннан кейін. Бірақ ана кісінің үстінде виза оқып бар да. Виза ешқандай проблема жоқ. Қарап жүріп, бір күні ана қарап жылайды ғой ана. Өзінен өзі ешкім жауап бермейді. Жылайды ғой. Сөйтіп тұрғанда есіктен ашса Үштөбе келем деп. Бүкіл айтып атқаным осы да ше. Негізі білем ғой, бірақ ана бір жақсы сөздер керек болып отыр ма? Ана айлық, ана мыналар ше. Егіліп қаласың ба, төгендіп қаласың ба? Бүкіл айтады сол ше. Қаласың, жағдай жасалмаған ғой оларда деп. Туысқандар әкем өзі сәл ашуланып не қылмай жатыр ше. Бірақ өзің білесің деп жатыр, бірақ сонда да жүресің ба солай анау мынау дейтін. Малда имам деген бөлек қойған ше. Оны түсінбейді ғой ше. Айтсақ. Соған не дейсің? Ризықты Алла береді ғой негізі ше. Иә. Ризық пен ажал бірдей дейді ғой негізі. Ажалдан қашан да құтылмайсың дейді. Ризық та сол сияқты дейді да. Ана бір кісі есік алдына шығып тұрса, анандай жерде бір қабырғаға күнде бір құс келіп естиді екен да, қонады екен. Сосын қонғанда қонбайды дейді, ана қағып тұрады да дейді, аузымен бір жерге тамақ береді дейді. Сөйтіп қабырғада кімге тамақ беріп қараса, ана бір қабырғаны қалап жатқан кезде бір жынды алғанда тасбақа кетіп қалған ғой. Тасбақаның арқасына растауды жабыстырғанда жабыстырып жүрген ғой деген стенаға. Ана бейшара жабысып қойған. Цементпен растаумен ұрып жүрген қабырғаға. Бірақ тірі бүйтіп. Соны күнде бір құс келіп ананы аузына тамақ салады екен да. Ананың ризығы ғой енді, ризығы бітпеген. Өзі жүре алмайды бірақ. Арқасы бетонмен қабылды қабырғаға. Бірақ Алла тағала ризығын әкеп беріп жатыр да ана құс арқылы. Иә. Егер оған ол жерде ажал келген болса, сол жерде өліп қалатын еді ол. Ризығы біткен болса. Бірақ ризығы таусылмаған, ана құс келіп күнде келіп тамақтандырады екен. Бір кісі құдыққа құлап кетеді да.